мамлекеттің бекбілдігі үшін, шу қылмышкерлермен күрешіп, мамлекеттің тыныштығы үшін өзінің жарандық милетім қатар есептеп, шу милиция қызматкері болып шешіп, қазір күнде осындай қызматта істеп жатамын. Фарз дегенде ата-ененің үйбілесіне, балдарына болған фарзы, милет бұл біздің кесіп бойынша әрбір қызматкердің өзінің алдына қойған милеті. Шерик чоғы іштерген қызматкерменен кабинет толтырсақ, Мирлан деген қызматкер чоғы іштеген өз адаби кіте оқып отырған, бір кезде де көзіне жаш алып, билеп қалды. Үшінбай қалып, не олып кетті деп сұрасақ, мұна кіші ұшындай мұна кітепті мұна жерінде өте қиналып тұр деп, көзіне жаш алып ойлаған кезі шу есінде қалды. Шул даражаға жетішіме шарт үзіп берген ата-енеме жана келіншегіме чоң ыраазылық билдіремін. Мен кесіме болған мамилеси абдан жакшы. Майрамдын алдына кесиптештериме болгон каалоо тилегим барып кесиптештеримдин үй бүлөсүндө тынчтык болсун, ден соолугу чын болсун.